Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін өзімнің қалай трейд жасайтынымды ашық айтқым келіп отыр. Көп адамдарға қызық болып жатыр екен. Сіз қалай сатып аласыз, қалай сатып жібересіз, неге сүйене отырып сатып аласыз, қай кезде сату керек, қай кезде сатып жіберу керек. Енді бұл трейдинг саласы енді дамып келе жатқандықтан, қазақ тілінде енді дамып жатқандықтан көбісіне түсініксіз болуы мүмкін. Мен тек бір ғана техникалық анализға сүйенбеймін. Тек қана бір ғана техникалық анализ ештеңе шешпейді. Фундаменталды анализ деген видео менде бар. Сол жерден фундаменталды анализді көріп алсаңыздар болады. Мен қазір өзімнің техникаларымды көрсетемін. Мысалға, мен осылай графикті ашқан кезде бірден қарайтыным ол тренд қайда бара жатыр. Яғни восходящий тренд па, нисходящий тренд па, соны анықтап аламын. Мысалға, мына жерде мынау бізде нисходящий трендқа жатады. Мына жерде нисходящий тренд болған. Нисходящий тренд мынау ең соңғы қызыл свечамен бітті. Енді мына жердегі бірінші жасыл свеча емес, екінші жасыл свечадан бастап бізде уже восходящий тренд басталған. Мына жерден енді мына свечалар ашылмай тұрып, биржа ашылған уақытта мына жерлерде тұрады ғой. Примерно мынау екінші жасыл свеча уже бізде восходящий трендті көрсетеді. Бұл дневнойда басқаша, 30 минуттықта басқаша, әр уақытқа қарай әртүрлі. Мен қазір күндікпен жасап көрсетіп жатырмын. Таймфреймдерді ауыстырып отырасыздар. Дневнойға бір қойып анализ жасап аласыз, 5 минуттыққа бір қойып жасап аласыз, 30 минуттыққа. Не үшін таймфреймдерді ауыстырамыз? Өйткені анық көзімізді жеткізу үшін. Біз дұрыс анализ жасап жатырмыз ба? Егер де сіздің жасаған анализіңіз 30 минуттықта да бірдей, 5 минуттықта да бірдей сай кеп тұрса, онда өз позицияңызды ашсаңыз болады. Лонг ашасыз ба, шорт ашасыз ба? Егер сіздің позицияңыз, ашатын позицияңызға анализдеріңіз дәл түсіп тұрса, онда ашуға болады. Мына жерде де солай екен, анализімізге сай кеп тұр. Бұл жерде әр свеча өзінің 30 минуттық таймфрейм қойдық қой. Әр свеча өзінің 30 минуттық қозғалысын көрсетеді. Мына жерде 30 минуттықта да восходящий тренд кетіп жатыр. Сізге графикті ашқан кезде неге мән беру керек, сол туралы айтып отырғандықтан мен өтіп кеткен уақытпен көрсетіп отырмын. Өйткені мына биржа ашылған уақытта мына жерлер көрінеді сізге. Екінші, үшінші свеча уже жасыл, уже восходящий тренд кетіп жатыр ма, уже лонг позиция ашуға болады деген сөз. Енді қайтадан бір күндікке, қайтадан дневной таймфреймге қойып көреміз. Мына жердегі жасыл свеча бір күндік қозғалысын көрсетіп тұр. Енді мына жерде, өйткені таймфрейм дневнойда тұр. Енді мына жерде паттерндерге, трейдингте қолданатын паттерндерге сүйенетін болсақ, мына жерде бізде двойное дно көрініп тұр. Егер де двойное дно болатын болса, онда баға өседі деген сөз. Егер де двойная вершина болатын болса, онда баға түседі деген сөз. Мысалға, мына жерде двойная вершинаны анық көрсек болады. Двойная вершина шықты, баға түсті. Двойное дно шықты, баға өсті. Демек, бұл паттерндерге де келіп тұр, баға өседі деген. Демек, біз паттерндермен қарасақ та баға өседі дегенге сай келіп тұр. Және тренд сызықтарын сызып көрсек те баға өседі дегенге тура келіп тұр. Енді индикаторлармен бір көрейік. Ең көп қолданатын RSI, MACD, SMA, EMA, осы индикаторлар көп қолданылады. Бірақ қазір RSI-ға салып көрейік. Индекс относительной силы дегенге басамыз. RSI бойынша не дейді екен? RSI бойынша қалай болып жатыр? RSI-да мына сары сызық
мынау астындағы сызықтың үстінде болса баға түседі деген сөз. Бағаны бұл жоғарыдан басады, баға түседі деген сөз. Егер де ол сызық астына қарай өтсе, онда баға өседі деген сөз. Яғни RSI бойынша, индикатор бойынша да бізге баға өседі деген сигнал беріп тұр. Тренд сызықтары тоже баға өседі деген сигнал беріп тұр. Паттерндерге сүйенсек те баға өседі деген сигнал беріп тұр. Индикаторларға сүйенсек те баға өседі деген сигнал беріп тұр. Демек, мен мына жерде не істеймін? Мен лонг позиция ашам. Ешқандай да бүкпесіз, боямасыз өзім күнделікті қалай трейд жасаймын, сол бойынша көрсетіп жатырмын. Және RSI бойынша тағы бір айта кететін жағдай, егер де мына жерде астына қарай өте қатты төмен түсіп кетті деген сөз, ол асыра қатты, егер жоғары шығып кетсе асыра бағаланып кетті, төменге қарай сызық түсіп кетсе, онда ол асыра, акцияның бағасы асыра құнсызданып кетті. Ендігіде ол өсу керек деген мағынаны білдіреді. Қазір сіздерге мына графиктен тағы да көрсетейін оны. Мына жерде қарасаңыздар, сыртына дейін шығып кеткен графиктің. Өйткені бұл жерде сигнал асыра бағаланып кетті, келесіде баға түсуі мүмкін деген сигнал беріп тұр. Мына жерде қарасаңыздар, акцияның бағасы өсіп барып, бірден құлдыраған, төменге қарай түскен. Мына сары сызық жоғарыға шықты, ол бағаны төменге қарай түсіреді деген сөз. Достар, егер де сіздерге осы видео пайдалы болған болса, онда трейдинг туралы қазақ тілді арналарының дамуына үлесіңізді қосып, менің каналыма подписка жасап, лайк басып, комментарий жаза кетіңіз.